Сәлем, достар! Бүгін сіздермен Пиндуодуодан келген заттарға распаковка жасайтын боламыз. Бұл гүл салуға арналған құмыра, бірақ өкінішке орай сәл сынып келді. Маған жеткізу құнымен бірге 2796 теңгеге шықты. Бұл серый шкатулка маған екі данасы 2791 теңгеге шықты, жеткізу құны осының ішінде. Мен бұны сыйлыққа алған болатынмын. Сапасы өте керемет және бетіндегі шыны, яғни стекло. Бұл да екі дана шкатулка. Осы екі данасы маған жеткізу құнымен 3187 теңгеге шықты. Бұның да сапасы өте керемет. Бұның біреуін мен өзіме алып қалған болатынмын. Ал бұл кір қыстырғыштарын мен 60 данасын 1587 теңгеге алдым, жеткізу құнымен бірге. Достар, менің каналыма тіркеліп, маған қолдау білдіріп қойыңыздар.